Так, ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Асхат. Так, короче, достар, бүгінгі біздің видеомызда, так, бүгінгі біздің видеомызда біз, короче, қазір ұмытып қалдым, какой это. А, есіме түсті. Бүгінгі біздің видеомызда әлемдегі ең ерекше аккаунттарды көрсететін боламыз. Ал превьюдан Косойдың аккаунтын келіп көргендер, Косойдың аккаунты, өйткені ол GTA ойнайды деген айтпайсыңдар ма, еба. В общем, көріп кете салыңдаршы енді, өтініш, ақыры кіріп қойсыңдар. Ал кеттік, ал ондай болса видеоға. Тоқта, тоқта, досым, әлі сен арнаға тіркелмегенсің ба? Давай, арнаға тіркеліп тастаңдар. Біздің арнамызда 2000 подписчикке аз ғана қалған екен, сондықтан да мен сендерден үлкен поддержка күтемін. Олай болса, видеомды бастаймын, точно бастаймын осы жолы. Ал, достар, біз ең бірінші аккаунтымызды көрейік. Так, оның әдейін копировать етіп алғанмын. 6 сағат бұрын кірілген аккаунт екен. Оппо, бізде 67 уровень және бізде 9507 лайкі бар. Бұл аккаунттың ерекшелігі не десеңдер, ол бізде осы пропуск. Қараңдар, бояқ пропускта 1164. Мына аккаунт, короче, регионда, біздің регионымызда екінші орында тұр пропуск бойынша. Так, енді қараңдар, е, мастер екі жұлдыз дейді. Ну, енді рейтингтар обычно болады енді, бірақ донатор ғой, донатор, донатор. Так, рейтингте алты ақ матч ойнаған екен. Го рейтингте 110 матч и 363 килл жасап тастаған екен. Скар, М5, МК, Томпсон, G18 оружияларымен қатты ойнап қоямын деймін, бір бәле дейді. В общем, осындай топовый аккаунт екен, осындай хабер бір гильдия не істейді екен. Так, осындай статистикалар бар. Пока, по идее, бұл аккаунт сендерге енді ешкімге қызық болмайтын сияқты, сондықтан да мен келесі аккаунтты көрейін, ол аккаунт сендерге точно ұнайды. Ал, достар, келесі аккаунтымызға да келіп қалған екенбіз. Келесі аккаунт бізде 2 сағат бұрын кірілген. Бұл аккаунт 99 уровень. Ол фигня, тоғыз, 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 мынау қанша сан, ебать деп қоясың, короче, анша мынау тоғыз қою, короче. Да, қараңдар, Кингс деген бір гильдияда екен. В общем, потолок аккаунт мынау дейтін. Қараңдар, пропусктары дейтін сап сары ғой, ема. Мынау просто лайкы мен уровень қарасаңдаршы, потолок қой, е, эксперт дей ма, не да. КБ рейтинг 454 матчты, 2353 килл, 771 уысы бар екен, ема. Хедшот бізде 35% дейді ғой, масқара. Алты уыс дейді, 37% хедшот дейді ғой. Дуодан, ал солодан бір ақ матч ойнапты енді, екі уысы бар. Хедшот бізде ноль дейді. Ойбу, ұят болып қалды, иә, жігіттер, иә. Го рейтингта 128 матч, 585 килл жасап тастаған ғой, ема. Хедшот 34% дейді ғой, потолок екен. Ультимейт рейтинг платина 4 дей ма, бір бәле дейді ғой, еба. Мынау, е, мынау қандай, не деген оружиялар мықты еді, ема. Өзі мынау дейтін потолок аккаунт екен, маған ұнады. Еще скилловый адам ойнайды екен ғой мынамен, ема, базар жоқ. Ал, достар, біздің видеомыз да аяқталып қалған екен. Видеоны соңына дейін көрген жандарға көп көп рахмет сендерге. Просто так рахмет, рахмет, рахмет деген сөз айта аламын енді, басқа ештеңе істей алмайтын шығармын. Ал видеоны до конца көрген жандар болса және тіркелмеген жандар болса, давайте тіркеліп, лайк басып және қоңырашаны шертіп шертіп тастайық. В общем, сендермен бірге болған Асхат. В общем, келесі де жүздескенше, қош, сау болыңдар, давайте.